Осы жылдың 18 май күні Өзбекстан Республикасы президентінің коронавирус пандемиясы дәуірінде халық һәм іспермелік субъектілерін қолдап-қуатлау бойынша нөбеттегі іс-ілажылар хақындағы парманы қабыл етілді. Парманға муафық іспермелік субъектілеріне һәм кіші бизнес уәкілеріне бірқатар қолайлықлар беріледі. Басылысы осы арқалы халықтың бәндлігін тәмелеу, экономика тармақларын айрықша қолдап-қуатлауға тикар жаратылады. Президентіміз мемлекет экономикасын көтеруде спермелердің орны айрықша екелігін, бәндлік мәселесін шешуге жәрдем беріп атырған әрбір істің көзін таныған инсанды қолдап-қуатлайтын ұғым өз шығып сөйлеулерінде, халыққа мұражат етулерінде атап өтіп, бұл тарау уәкілдеріне үлкен сенім білдіреді. Бүгінгідей карантин шараятында болса, спермелерді кіші бизнес субъектілерін әртәріплеме қолдап-қуатлау үшін бірқатар құқықи норматив хүжетлерді тұрмысқа енгізіп атырғанлығы да бұның дәлелі. 18 май күні шығарылған коронавирус пандемиясы дәуірінде халық һәм іспермелік субъектілерін қолдап-қуатлау бойынша нөбеттегі ілажылар хақындағы президент парманында да іспермелерді карантин шараятынан артықша жоғалтуларсыз алып шығу мәселесіне айрықша ітібар беріп, бірқатар салық жеңіліклері қолланылуы уазипа етіп қойылған. 16601 кархана бар болып, карантиннің уақытында 2825 кархана өз жұмысын тоқтатқан. Әлбетте жоғалтылған уақыт мәлім дәрежеде іслеп шығару һәм өндіріске кері тәсір етеді. Өз кезегінде бәндлік машқаласы да пайда болады. Іспермелер болса, бұл машқаланың шешім табуында ең жақын жәрдемші. Парман тикарында жаратылған қолайлықтардан ең дәслеп іспермелеріміз мінеттар болмақта. Бұны өзіміздің мекемемізде, фирмамызда мысалы етіп айтатын болсақ, біз өзіміздің қалтамызға 10 миллионнан зият ақшаны тежеп, оны ендігілікте сол кризистен басқа сапластыру мақсатында жөнелтіреміз. Әм де сол жеңілікпен келешекте салық төлеуге үлесіміз қосамыз деген мақсаттеміз. Бұдан тысқары 1 май халатынан 1 июль жағдайына социалдық салық төлемін 12% деп белгіленіп тұрған болса, соны 1%-ке шекем түсірілді. Бұл да бізге істеушілерден төлейтін мекеменің есебінен кететін қаражатымызды біраз тежейді деген ойдамыз. Көп қана мысал ретінде пения һәм де жәрдемақылар есепланып тұрған болса, бұлар 15 май халатынан 1 сентябрь халатына шекемге аралықта һәммесінен уаз кешу деген нызамда қарада көрсетіп өтілген. Бұл да іспермелердің әрекет етуіне көп қана мүмкіндіктер жаратылып бермекте. Сондай ақ жаңа парманға тикар халықтың тұрмыс шараятын жақсылау, кем тәмеленген шаңырақларды қолдап-қуатлау мәселелерде ұнамы шешіледі. Бұл хақында келесі бағдарламаларымызда мағлұмат беріп барамыз.